Всем привет, с вами Достар, видео басталмас бұрын бірдеңе ескертіп айтайын. Бұл бөлім, бұл серия екі бөлімнен тұратын болады. Так что видео бір жерден тоқтап қалғаннан таң қалмаңдар. 4, Глен, Кобяков, Серега. Осыған дейінгі бөлімдерде біз сендерге мына нәрселерді көрсеткен жоқпыз. Мынау біздің жерасты ферма. Мынау біздің новый не? Мұнда сәбіз, мынау бидай, ал ең со астыңғы этажда және де екінші көрсететін нәрсе бұл біздің малдарымыз, Иә, иә. Мал. мал мүлік. В том числе Зико. А вот. Ой. Бүгін біздер атқа барамыз, короче, исследовать етуге до конца. Кстати, А я лук просрал. Үй. Знаете где? Ебать! Нет, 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 нет. Өліп қалшы, өліп қалшы. Молодец, керек саған сол бару, керек еді саған сол, молодец. Лошадь сгорел заживо? Иә, өзің несін өлтіріп тастап, өзің стреласымен. Ебать. Мне похуй, бәрін өлтіремін. Ей! Сіке. Ладно, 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 ладно. Ой, Бұл сенің малдарың емес, менің, түсіндің бе? Мә, біздер еще көптен бері ана неге тозақтың базасына кірген жоқпыз ғой вообще. Біз қай жаққа барған жоқпыз, Зико, Мико, қай жаққа барған жоқпыз біздер вообще? Мына жаққа да? Сен қарап вроде. тұрған жоққа, иә, иә. Эй, бля, у меня мискликнуло, извини. Менде незеритовый броня просто. Ол незеритовый броняң күймейді, а өзің күйесің ғой, түсініп отырсың ба? Ох, ёп. Кетті соның үйіне. Эй, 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 отойди. О, ұшып жүретін ұрық. Давай, Мико, давай, давай, сен ұрықтан мықтысың ғой, давай, ат. А че мына алыстан свет? Арсен, прикрой, Арсен, прикрой. Знаешь, у меня кирки нет. Менде бар, Арс, мында кел. Ой, бля. Пиздец, лагает. Нифига, Арсен. Кір, кір. Анау лавада душқа түсіп жатыр вообще. Вот это. Не ал? Арс, Арс, тоқта, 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 менде мындай метод бар, Арс, Арс. Да, я сам сделаю. Давай. На, Кидай кровать. Кровать. Не мискликнуть. А, три, два, один. Бля! Ебать! Ё-моё, сен лава түстің бе? Что, лава не Бля, сен заттарың күйет. Нет, чувствительность что-то. Арс, ал сенің заттарың күйет ал, походу. О, жоқ. А, сен күйіп жатсың даже, да? Не, кетті ма газтың барлығы? Пока что не видно. Я убил некоторых. Мен, короче, не ала аламын, соны алып жатырмын, Арс. Я в лаву чуть не свалился. Дай, Мико ал, Мико ал барлығын. Все, все, болды, жоқ. Так, молодец. Эй, газ появился. Эй, Алик. Все, уходим, уходим. Тұрмын. Минус. Что-то они прям спавнятся и спавнятся. Так, походу анда бір железный кирка күйіп кетті, ал мынау соңғысы ал, короче. Нет, это не то. Так, Бля, щит, бля. Где ты нормально? Бля, барлық щит Зикода қалды ғой. О, Кого нет? бля, менде кирка жоқ. Ничего нету здесь. Где ты? Жоғарыға қашшы, алар, сен жоғарыға. Вали. И, ұру обязательно болды ма? Қаш, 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 қаш. Надо Аса закрыть. Чё? Ничего не сделать. Вы что хотите сделать? Биом іздеп жүр, биом или ана бастион сондай бірдеңе. А, блядь. Все, у меня кирка сломался. А, найс, все, енді қаза алмаймыз. Меня өзіме сынайын деп Андай сенде железный ма? жатыр. Что? Не? А, болады ғой. Молодец. Я пещеру нашел с грибами. Еще этим, да, газпен. Нет. Чё? Ой. Ё. Ой. Ну все зачарован. Ой. Ёбаный. Так, снова биом емес. Идите. А ты по прицелу не. А ты под нас не прицеливайся. Бару да, походу. Не, тебе покажу. Ну, я балдаю без. А, нет. Қалай өттіңдер мына жаққа, ей? Здесь еще есть, смотри, ниже. Сюда идите, я буду. Прям Крепость! Минус газ. Что тут? О, да ладно, көк биом ба? Көк биомға жақындап қалған сияқтымыз біздер. Там крепость, что ли? Білмеймін. Қай жақта, қай жаққа қарап отырсың? Прямо. Мне кажется, там крепость. Бар ма? Ой, не уверен мен, анау не сияқты, просто типа лиана, сондай бірдеңе. Здесь очень много костей. Бля! Костей. Гаст Вот жүр мында. первый Э, Алик, Алик, пошли на базу. А? Пошли на базу. Мико, кетікші базаға. Заттар алып келейікші мында. Неге? Сол. Бізде кирка жоқ қазір, бір мықты бірдеңе болса, қайсы қаза алмаймыз соны. Сол. Неге бар? Ой, Ей, бля, өлуге қалдым ғой. я. Менде кровать бар, если что. Қалай, самоуничтожение, да? Зелье огнестойкости. Окей. Ал мен алмазный меч алайын деп жатырмын, ал. Менде бар екен запасной железный кирка. Все. Алик, еды с собой бери. Вообще бәрін Ну, алып у меня жатырмын. зеленый. Келме, Не, может, давай я сам приду домой. Так, бір жареная картошка, четыре Седло пирога. вернешься. Есть. Бір седло алам, ал. Где он? Мә. Молодец, может, еще кс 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 істейсің, да? Он сразу приручился. Уже приручился, бля, Пиглин пожалуйста. рядом, пиглин рядом. Арбалет ниже. Так, 40 морковка. Алик, там золотой элемент брони бар, соны алшы. Неге? Седло, седло. Сундукқа салып жатырмын. Его приручил-то, но он же дальше ушел, а я его обратно позвать-то не могу. Ой, бар, салып қойын седлоны. Салмайым. Ей, қазір күйдіріп аласың өзің. Чё? Чё? А чё маған тиісті? Мен броня кидім. Стоп, блядь, я же могу так сделать. Чё? Все. Я его оседлал. Мне удочка. Сен оны жүре алмайсың енді. Мә, я даун. Я даун. Давай, давай. Еби! Даун. Нет, Нико, нет, нет, нет. Назаритый бронька только остался. Еще Менің здесь кирка седло. выжил. Нет! Алмазный меч и лук! Еба! Дай мне или сам выпей. Вот. Вон они лежат. Ха, лопата. Она еще Алик лопата. Да, там еще. Лава тұр. Я прям чувствую, вот она даже ағып жатыр лава. Мында алты скелет жүр, ебать. Жеті, сегіз. Төменге түспе онда. Бля, мне хочется забрать те костные блоки. Прям не да ана. Остров қазақша қалай? А? Остров қазақша. А, граната атылып тұр что-то. Еще клема, да. Бля, мына скелеттер бізге көздейді қазір, я уверен. Алик, отойди, отойди, отойди. Я буду строиться. Менде бітті ал блоктар. Бля. Гаст! Екеу! Run, run, run! Бірінші бөлімнің соңы. Фильмді қазақ тіліне аударған Қазақстан ұлттық телеарнасы.